Балет біз, яғни, көрермен үшін әдемі қимыл мен әсерлі музыканың үйлесімі ғана. Ал шынайы әртістер үшін бұл... Әдемі өнер түрі. Мен балетке барған, мен бір жыл өттім. Мен аяқта істедім растяжка, мостик, шпагат, ласточка. Тағы да аяқта көп менде подушкалар бар. Сахналық өнердің шыңы саналатын балеттің жасөспірімдер үшін пайдасы зор. Ата-аналар балаларының денесін батын қалыптастырып, қыздарының әдемі бой жеткенін қалағандықтан арнайы сабаққа береді. Негізі біздің мектепте балетке 2 жастан бастап балалар келеді. Біздің балалар ойын арқылы балерина деген өзіне бейне салып, өзіне балерина бұп өзінді көреді. Негізі балет ол өте әдепті өнер деп саналады. Өткені балеттің өзінің музыкасы да, классикалық тек қана музыканы біз тыңдатып балаларға береміз, иә. Сондықтан бәрі музыкадан, біздің формадан бастап, бала өзіні қалпына ұстайды. Балетке қатысатын баланың кез келген іске икем жақсы болады. Қозғалысы жеңіл, әрі үнемі сергек жүреді. Маған балет өте қатты ұнайды. Мен өскенде балерина болып, үлкен сахналарға шыққым келеді. Мне очень нравится планты. Раз, два, три. Балға тек шеге қағу үшін ғана керек десеңіз, қателесесіз. Бұл балериналардың таптырмас құрал екен. Неге дейсіз ғой, ендеше? Бірге білейік. Балериналардың аяғына киетін мынадай пуантылар қатты материалдан жасалып, жібек матамен оралады. Оны жұмсарту үшін балғамен ұруға тура келеді екен. Пуанты киіп, үлкен сахнаға шығу әрбір балеринаның арманы. Сондықтан балаңызды кішкентайынан бекзада өнер түріне баулыңыз.